Ржев шайқасына қатысқан жауынгерлердің ұрпақтары бас қосты. Естеліктерін айтып, құнды жәдігерлерін музейге табыстады. Әсерлі әңгіме, ғибратты оқиғалар айтылған кездесуді түсірілім тобы көріп келді. 100-ші және 101-ші атқыштар бригадасының құрамында болған жауынгерлердің есімі ерекше аталады. Қиян кескі ұрыстарда жанкештілікпен жауды тойтарған азаматтардың ұрпақтары жыл сайын бас қосып тұрады. Бүгін сол кездесуге кезек келді. Өйткені бүгін... Бүгін 26-сы жаңағы Ржев шайқасының Марс операциясына түскен күні. Жеңісті әкелген 39 операция болған үлкен. Московский дейді жаңағы, Курский, Днепр, жаңағы, Брест деген сияқты. Солардың ішіндегі ең жаңағы қандысы, ең ауыры, ең жаңағы айтуға ғана келмейтін жаңағы адам шығыны көп болған осы Ржев шайқасы. Бұл күні арамызда 101-ші атқыштар бригадасының құрамында болған бір ғана ақтөбелік ардагер бар. 100 жастағы қарияның есімі Сатылған Бекмағанбетов. Десе де бүгінгі шараға ардагердің баласы қатысып отыр. Ржев шайқасына тек бір емес, бірнеше туысы қатысқан жандар да бар. Бұл әкем соғысқа барғанда інісі де жаулы, Сетекенов жаулы да бірге барған. Бірақ екеуі кездеспеген. Ең соңында 45-ші жылы неде Германияда кездескен екеуі. Содан 48 жылы, біреу 48 жыл, біреу 47 жылы елге оралған аман сау. Халқыма, оның ішінде мына Ақтөбедегі азаматтарға басымды емін. Мынандай біздерді жинап, халықтың басын құрап, өткенге салауат, тіреге берекет қылып, еске алып отырғандарымызға, құрмет көрсетіп отырғандарыңа рахмет айтам. Кездесу оқушылардың дайындаған концерттік бағдарламасымен аяқталды. Шара Мақсұт Құсайынов атындағы дарынды балалар мектебінің 65 жылдығына орай өткізілді. Нұрбол Жауынбаев, Данияр Маткулов, Ақтөбе телеарнасы.